Қайырлы кеш, құрметті достар. Сіздерге Алла тағала егер бұйыртқысы келсе, оның қисынын тауып пендеге бұйыртатын туралы бір лайфхак айтайын, иә. Мынау қалай учетчиктің ұяшығы деп айтады ма, қалай болады қазақшасында? Енді Құдай қаласа кеше біздің модераторлық табысымыздың жалақысы түсті. Ертең азанда Рахош командасымен бірге келіп, жаңа Абдулланың жаңа үйінің светін және суын жүргізейік деп жатырмыз ғой. Азанда 9:30-да хабарласайық, сол не деп кездесейік деп. Сонымен енді мен мынаған таң қалып жатырмын да. Негізінде әкем молда, жалпы өздеріңізге айта алмаймын, мен молдалар әулетінің қызымын негізінде деп. Сонан әкем бізге бүйтіп айтады ғой: еш уақытта да ешкімнің де ештеңенің де соңынан жүгірмеңдер дейді. Алла тағала егер саған сол дүнияны бұйыртқысы келсе, немесе сол адамды бұйыртқысы келсе, ол қисынын табады. Құдай тағаланың шеберлігі, Құдай тағаланың есебі өте мықты деп сөйтіп айтатындығын. Енді мынау ұяшық, менің Жақайып ауылында үйім бар ғой. Жаңа үйді пандемияның басталатынын білмей бұзып қалды да, осы бір бөлмелі пәтерге келіп тұрып жатырмыз ғой. Сол кездегі үйді бұзған уақытта содан бір ай бұрын ғана жаңағыдай шелі жарығының бір программасы болды. Сондай бүкіл жаңа нелерді жаңалау деген, учетчиктерді жаңалау деген кезде. Сол кезде мынау бір ай болған. Сосын мен айтқан түгім, Уля, ағай, мен бұл үйді бұзамын, Құдай қаласа істемей қойыңыздар деген кезде, жаңа крехтің жігіттері айтқан: апай, мейлі, біз қазір данный моментте мынандай айға шейін жаңағыдай марттың 1-іне дейін бүкіл Жақайыптың көшелерін новыйдан мынандай тұрғызуымыз керек, бізге жаңағыдай кедергі салмаңыз, сосын өзіңіз алып тастайсыз ба, басқа қыласыз ба, өзіңіз білесіз деген ғой. Сонымен енді 2020-да үй бұздым ғой. Енді үй бұзғаныма қазір тура 6 жыл болды. Қазір 2026 жылдың сәуірі уже, ал ол 2020 жылдың мамыр айында бұзылған тұғын, осыдан 6 ай бұрын, 6 жыл бұрын. Сол кезде мен кейіннен енді пандемия болып қалды, одан кейін жаңа түрлі нелер жүрді, иә. Ертең ойбай 3 айма қамалып қалдық қой, бүкіл ауылдарға шыға алмай. Сол кезде жаңағыдай мынандай бір қауесет жүрді, ертең сентябрьдің кезінде тағы да бір 6 айға жабылады екен деп. Сонымен енді үй соғудың несін көрдім ғой мен, қиындығын, оған қанша қаражат, қанша уақыт, қанша нерв кететіндігін. Содан кейін барып уже 2020 жылы Абдулланың кешенді емді бастау керек болды да. Сонымен мен бүкіл мүмкіндігімді бүйтіп қарастырдым да, жоқ, мен үйді әзір соқпаймын, бірінші Абдулланы емдетіп алайын, осы бір бөлмелі пәтерімде тұра беремін деген шешім қабылдаймын. Өйткені әкем кредит алдырмады, қандай заман болатынын білмейсің деп. Негізінде мен үйді кредитке сеніп отырғанмын. Енді қолымыздағы бар ақшамен осы үйді бітіріп алдық. Әбдіманап берді, әкем берді, өзімнің жинаған азын-аулақ тиыным бар. Жаңа сол жылы білесіздер, иә, мұғалімдерге үйде оқытсақ та полный ақша түсіп тұрды. Мысалы, жәрдемақылар түсіп тұрды. Абдуллаға 3 квартал сайын 50 мыңнан түсіп тұрды. Енді бір сондай бір көп адамдарға қиындықпен келді ғой пандемия. Мен айтам, мен Абдулламен қиналған жылдарымның есебінен 2020 жыл маған өте бір берекелі, сәтті жыл болып келді. Содан кейін енді мынаны мен Өсерге жерді саттым. Қазір Өсер 2 здание соқ қойды. Біреуі мойка тұр, біреуінде мойка әлі басталған жоқ, біреуінде жаңағыдай стоматология мен магазин тұр қазіргі менің жерімде. Сол кезде мен мынаны алып кеттім да, кімге берем деп ұмытып кеттім Өсерге. Өсерді әрі көрген сайын Өсер сенің жаңағы неңді беру керек еді деп. Содан кейіннен кейін ол әйтеуір иә сосын бересіз деді. Одан кейін бір алған кезде ой тәте қоя салыңызшы, өзіңізге подаркым болсын деді. Содан кейін барып, мен әзір үй соқпаймын, ақыры новый күйінше тұр, берем саған деп жүрдім да, содан кейін жоқ, бермей ақ қойыңыз, сол өзіңіздің үйіңізге, новый үйіңізге пайдаланарсыз деген. Сонымен Құдайдың құдіреті, арада 6 жыл өткен уақытта сол жаңағы үйдің нәрсесін ертең Құдай қаласа Абдулланың несіне пайдаланайын деп жатырмын. Көрдіңіздер ме? Мен негізінде бір қатты пысық қатын емеспін, былай шаруаға ше, бірақ менде мынандай бір қасиет бар, мендегі зат өте жақсы сақталады. Жұрттың бәрі таңғалады ғой, мә сен заттарды қалай күшті таңдайсың деп, қалай күшті сақтайсың деп. Мынаның датаводындай несіне шейін тұр ғой, кілтіне шейін тұр ғой. Көрдіңіздер ме? Жаңа енді бір шайдым. Датавод кілті ғой, міне несіне шейін тұр ғой, 6 жылдың ішінде мынау несі сол күйі тұр, қағазы. Сондай бір қасиетім бар өзімнің, затым күшті сақталады.
мынау жаңа қадайтынымен мынандай нелерімен сол күйдір көрдіңіздер ма? Енді анау 6 жылдан бері ана бірде екеуі сынып қалыпты, ертең мобидан бір 4 не ала саламыз ғой, мынандай қадайтын. Ал негізі сол күйі тұр. Мынау да сол күйі тұр. Бірақ енді кеше 6 жылдан бері тұрғаннан кейін мобидан мынандай қалдық қой. Ертең мынаусын ғана ауыстырамыз. Содан кейін барып мынаны саламыз, Құдай қаласа. Ой, кешіріңіздер. Енді айтайын деп жатқаным, мен сол үйді бұзам деген кезде әкем андай бұзуыма қарсы болды негізінде. Тұра берсін, сарайың болып тұрады деп. Енді ана Германияға барамыз деген кезде сол ақша қалтамызда қалып, Абдуллаға үй әперді деп айтамын ғой, әкем. Ол өзіміздің ақшамыз негізінде. Сол кезде енді әкем көп жағдайда менің айтқаныма негізі өзің біл дейді. Өзі ақылын айтады. Сосын маған үзілді кесілді бүйтіп айтпайды, ол бәрібір көңілімдегі нәрсе болмаса менің андай не алмайтынымды біледі, анда көңілім толмайтынымды біледі ғой, өзімнің дегенімді істемесем. Жарайды енді өзің біл деп сөйтіп нағылды ғой. Кейіннен кейін барып түсіндім да негізінде. Ол енді сол үй маған бір мал, қалай қазақта айтады ғой, бір малдың басы, берекеттің бастауы деп өйстіп айтады ғой. Енді маған сол үй негізінде өте берекетті болып келгендігін. Сол үйге кіргеннен кейін Абдулла жүріп кетті, сүйреп кетті. Сол үйге келгеннен кейін былайша айтқан уақытта мен айтамын ғой, өмірімде мен бір-ақ рет жаңағыдай өтініш айттым пендеге. Содан кейін мен күні бүгінге дейін альхамдулилля деп айтайын, мен пендеге жүзімді Алла тағала салған емес, Құдай алайым, бала шағамның да, Абдулламның да, анау қияметке дейінгі ұрпағымның да жүзін пенденің жаңағыдай жүзіне салмасын деп сөйтіп айтамын ғой. Сол себептен кейін барып түсіндім да әкемнің несін, бұзба деп шырылдаған. Сол кезде енді мен жаңағыдай нағылдым. Сол кезде бір шамалы бір ырымдаған нәрсем болды, бір дүниясын алып өзім пайдалансам ба екен деген. Енді мынау бұйырып тұр ғой, ой Құдайдың құдіреті деп таңғаламын да. Мынау да сол үйдің есігі түгін. Мынау есік, ваннаның есігі. Андай есік алатын ақшам жетпей қалды да сол кезде. Сол үйді бұзған уақытта сол есіктерді салғам. Сосын жаңағыдай кім өсер нені берді, воротаны берді, анау аяқ жағына салам деп әлі салған жоқпын ғой, бірақ сол воротаны алсам бола ма дедім. Иә, ала беріңіз, мен ол жерге ақыры үй салып тастаймын, ол ворота маған керек емес деп сөйтті, өзіңіздің игілігіңізге жаратыңыз деп. Сонымен солай, соны таңғалып жатырмын да, ой Алла, мен андай әкемнің мысалы үнемі айтатын нәрсесі, егер Алла тағала саған ол нәрсені бұйыртқысы келсе, жолын табады, қисынын табады деп сөйтіп айтады ғой. Енді 6 жыл бойы өсерге берем деп жүріп берілмей, мынау Абдулланың жаңа үйіне, жаңа үйінде бұйырып тұрғанына жағамды ұстап тұрмын ғой, короче айтқан уақытта. Солай, сол себептен де Алла тағала егер бұйыртамын десе, Алланың есебі де, шебері де күшті ғой негізінде. Сол себептен Аллаға сену керек, бұйырымын тілеу керек деген нәрсе осы екен.